Павлодарда да сауда үйі өртеніп, 200-ге тарта адам жұмыссыз қалды. Нысан тұрғын үйге жапсарлас алынған. 50-ден аса дүңгіршікті жалын шарпып, құтқарушылар дүкен ішіндегі адамдармен бірге пәтерлердегі 70-ге жуық тұрғынды сыртқа шығарды. Саудасы тоқтап, жұмыссыз қалған 200-ге тарта азаматқа қолдау білдірген жергілікті билік өртенген аумақты тез арада жөндемек. Сауда орны қалпына келтірілгеннен кейін ғимарат иесі 2 ай бойы арендалық төлем алмауға уәде берді. 1,2 миллиона продукция. Құны 2 миллион теңгеге жуық тауар жарамсыз болып қалды. Біздің бутикке өрт аса тимеген екен. Енді кәсібін сақтандырғандарға біраз жеңілірек болар. Ал біз жұмыссыз қалмас үшін далада сауда жасауға рұқсат берулерін сұрадық. Қала әкімі келді, бәрі көмектесеміз деп жатыр.